Жалғастырамыз. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде әрқайсысы 1060 орындық 3 жатақхананың құрылысы басталды. Студенттер үйінің құрылыс жобасында заманауи оқу залдары, демалыс орындары, асхана, спорт зал, тұрмыстық бөлмелер қарастырылған. Сондай-ақ мүгедектігі бар жастарға арнайы 132 төсек орын жобаланған. Жаңа жатақханалар келер жылдың соңында пайдалануға беріледі. Бұдан бөлек тағы 12 жатақхана 8 оқу корпусы бой көтереді. Оқу ордасының ректоры Жансейіт Түймебаев университет қалашығының даму жоспары кезең-кезеңмен жүзеге асырылатын жеткізді. Бұл құрылыс жұмыстары алдағы 3 жылға жоспарланып отыр. Осылардың барлығы біткен кезде біз оқу, білім, ғылым саласында өзіміздің студенттерімізді, мұғалімдерімізді жеткілікті жатақханамен, оқу корпустарымен қамтамасыз ететін боламыз. Құрылыс компаниясы жедел түрде, қарқынды түрде саламыз деп уәде беріп отыр. Келесі жылдың қараша айында бітіреміз деп уәде беріп отыр. Жоба бойынша жатақхана 9 қабатты, жертөлесі бар, 10 қабатта техникалық этажға қарастырылған. Жобаны бекіту жұмыстары жүргізілу барысында заманауи жаңа үлгілі технологиялардың, жаңа құрылыс материалдары, жаңа интерьерлік және дизайн үлгілер қарастырылып бекітілді.